Шымкент әуежайында түнеп шыққан 100-ден астам жолаушы тіркеуден өтіп жатыр. Осымен екінші рет тексеруден өткен азаматтар бұл жолы діттеген жерлеріне жетеміз деген үмітте. Естеріңізде болса, кеше кешқұрым Өскемен Алматы бағытында ұшып шыққан БКР әуе компаниясының ұшағы ауа райының қолайсыздығына байланысты Шымкентке қонған еді. Әуе компаниясы өкілдерінің мәлімдеуінше бұған қалың тұман себеп болған. Алматы халықаралық әуежайындағылар бұл ұшақ ауа райының қолайсыздығына байланысты сол күні жерге қона алмаған алғашқы лайнер екенін мәлімдеген. Өскеменнен сағат 16:45-те шықтық. 3 сағат іштік. Шымкентте сағат қанша? Сағат 7:30-да келдік. Сонан бері міне отырмыз сағат 9-да. Қанша болды? 14 сағат отырмыз осы жерде. Тамақ іштіне түк берген жоқ бізге, гостиница берген жоқ. 100-ден асқан адамдар аэропортта жатты. Бүгін таңертең Шымкенттен Алматыға қатынайтын ұшақтар ұша бастады. Кешелі бері кешеуілдеп жатқан Өскемен Алматы бағытындағы ұшақта бірер сағатта оңтүстік Астана әуежайына қонуы тиіс.